Қазақстандағы сайлау қалай өтті? Халықаралық бақылаушыларды әртүрлі себептермен сайлау участоктерінен жіберген фактілер орын алды. Кейбір сайлау участоктерінде бейнебақылау камераларын жауып тастаған жағдайлар да тіркелді. Сайлау күні наразылық шеруінен шыққан топтарды ұстап әкету де болды. Полиция 30-ға жуық адамды қамап тастап, кейін босатып жіберді. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының сайлауға берген бағасы көңіл қоншытпайды. Ұйым Қазақстанға бәсекелестік жетіспейтінін айтты. Бұл сайлау елге саяси реформалардың қажеттігін көрсетті. Техникалық жағынан Қазақстан жақсы дайындалған, пандемияға байланысты барлық сақтық шаралары сақталған. Дегенмен ұзақ мерзімді жүйелік кемшіліктер сақталып отыр, дейді бақылаушылар. К сожалению, большинство из наших рекомендаций, к сожалению, не были. Өкінішке орай, біздің нұсқаулардың басым бөлігі үкіметпен назарға алынбаған. Мысалы, азаматтардың құқығын сақтау, сөз бостандығы, жиналып пікір білдіру жоқ. Біз өз есебімізде саяси партияларды тіркеуде кедергілер барын айттық. Сөз бостандығы бойынша ашық ойын айта алмайды. Сайлау алдындағы соңғы аптада журналистерді әлеуметтік желі қолданушыларды ұстады. Бұл бізді алаңдатады. Ал бейбіт шеруге шыққандарға құқық қорғау органдары тарапынан кедергілер жасалды. Алайда Қазақстандағы сайлауға оң бағасын беріп жатқан бақылаушылар да бар. Шанхай ынтымақтастық ұйымының бақылаушылары сайлау барысында ешбір шағым түспегенін айтады. Дауыс беру бір қалыпта, бекітілген тәртіппен, жергілікті халықаралық бақылаушылардың қатысуымен өтті. Бақылау жұмысы барысында миссия өкілдеріне шағымдар келіп түспеді. Пандемияға қарамастан сайлауға қатысып өз таңдауын жасаған қазақстандықтар саны 63% құрады. Ал дауыс бермегендерді саясаттанушылар сайлауды мойындамағандар деп бағалап отыр. Негерек қытымырқыстың қақаған аязына қарамастан қазақстандықтар сайлауға қатысты. Орталық сайлау комиссиясы сайлаудың алдын ала қорытындысында жариялап үлгерді. Нұр Отан партиясы 71.9%. Ақ жол Қазақстанның демократиялық партиясы 10.95%. Қазақстан халық партиясы 9.10%. Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясы 5.29%. Адал саяси партиясы 3.57%. Бұл жолғы сайлауға ел қазынасынан 15 миллиард теңге жұмсалды. Енді су жаңа парламент осы аптада жұмысына кірісуі де мүмкін. Ал үкімет отставкаға кетеді. Ел саясаткерлерінің болжамына сүйенсек, министрлер кабинетін қазіргі парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулин тізгіндеуі мүмкін. Ал жалпы үкімет құрамы айтарлықтай өзгермейді, дейді саясаттанушылар. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, елордадан.